Мереке күндері немере шөберелерін жинап, өмірден түйген ұлағатын ұрпағына насихаттау қостанайлық Маудановтар отбасының бұл жұмасы дәстүрі. Иә, атаның өсиетін ұғып, шешенің қасиетіне қанып өскен ұрпақ ешқашан қор болмайды. Сол шаңырақта жаңа жылдық мерекені бірге бөліскен тілшіміз толықтырады. Кейде бағаның бала деп, неке жатқа тұрып, бірінші рет осының жатқа тұруына дайындап, мен мынандай қамзал, тақия, көйлек кигіздім. Отанасы Биғайша қарина немерелеріне киім тігіп беріп қана қоймайды. Осы өнерді үйретуге тырысады. Мені ісмерлікке баулыған нағаш әжем деп еске алады өзі. Бүгінде оған туған туыстарынан тапсырыс көп түседі. Мынау шабадан қазақтың жүк салып, көрпе салатын. Соларды мен мысалы екі күнде, бір күнде қарайыз солай тігіп бере бер, маған сұраныс көп осы. Әсіресе шабаданды көп сұрайды. Қазылқан мауданып 50 жыл бойы байланыс саласында еңбек етіп зейнетке шыққан. Өнерден де құралақан емес. Бүгінгі мұраты қазаққа өндерді немерелерінің құлағына құю. Ақсақал кезінде қоғамдық өмірге белсен араласты. Еңбегі жанып заманында еңбек қызылту орденімен де марапатталды. Маңдай теріңді төксең марапатсыз қалмайсың. Атасының немерелеріне айтар осы. Жұрттың поселкісін сол самолетке жаяу тасып, сондай қиыншылық болды, бәрі уақытында қалды. Ол заман, әр азамат сол өз заманның лайықты перзенті болу керек қой. Қолымыздан келгенше сол заманға лайықты қызмет істейік деп ұмтылдық. Осы үйге жиі келіп тұрам. Атамның айтқандарын тыңдаймыз әрине. Бәріне үйретеді. Жетістіктерде алып тұрамыз сол атамның арқасында. Жаңа жыл күні ата әжесінің шаңырағынан дәм татып, олардың өнегесін тыңдауға немерелері де асығып тұрады. 54 жыл отасып, 11 баланы өмірге әкелген атана ел аман жұрт тыныш болсын деп тілейді. Сәби шақтары соғыс уақытымен тұспа тұс келген қариялар перзенттеріне бақыттың бастауы бейбітшілік екенін айтудан жалыққан емес. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.